Қайырлы күн, студенттер. Экономика пәнінен бүгінгі жаңа тақырыбымыз нарықтық экономиканы мемлекеттік реттеу. Сабақтың мақсаты нарық ұғымы, оның түрлері, нарықтық экономиканы мемлекеттік реттеу, монетаризм ұғымы туралы түсіндіру. Бүгінгі сабақта қаралатын мәселе нарық және мемлекет, мемлекеттік реттеудің типі, монетарлы саясат мемлекетінің заңдылық қасиеті. Нарықтық экономиканы мемлекеттік реттеу бұл нарықта шаруашылық жүргізуші субъектілердің жұмыс істеуін мемлекеттік реттеу. Меншіктің барлық нысандағы субъектілердің қоғамдық өндірісті дамытуына, әлеуметтік мәселелерді шешуге, халықаралық беделді және сыртқы экономикалық байланыстарды нығайтуға ықпал ету мақсатымен салық, бюджет, валюталық қаржы саясаты арқылы жүзеге асырылады. Нарықтың мынадай үлгілері бар. Дамыған нарықтың тауарлы өндірісі, еркін нарықтың тауарлы өндірісі, реттелетін нарықтың тауарлы өндірісі және деформацияланған нарықтың тауарлы өндірісі. Нарық дегеніміз бұл ұдайы өндірістің барлық буынында, яғни өндіріс, бөлу, айырбас және тұтыну аясында сату және сатып алу арқылы жүзеге асырылатын ұйымдық экономикалық қатынастардың жүйесі. Сонымен қоса, экономиканы ұйымдастырудың тиімді нысаны. Нарықтық құрылымның жіктелуіне тоқталсақ, экономикалық белгіленуі бойынша тауар мен қызмет нарығы, өндіріс құралдар нарығы, еңбек, инвестиция, бағалы қағаздар нарығы және қаржы нарықтары болып бөлінеді. Географиялық орны бойынша монополиялық, олигополиялық, еркін және аралас нарық болып бөлінеді. Бәсекені шектеу дәрежесі бойынша нарықтарды жергілікті, ұлттық, аймақтық және әлемдік деп жіктейді. Салалар бойынша автомобиль нарығы, астық және тағы басқа нарықтар болып бөлінеді. Сату сипаттамасы бойынша бөлшек нарығы және көтерме нарығы деп қарастырылады. Енді нарықтың атқаратын ең маңызды қызметтеріне тоқталсақ. Нарық арқылы қоғамдық өндірісті реттеуді іске асырады, яғни не өндіру керек, қалай өндіру керек және кім үшін өндіру керек деген мәселелер шешіледі. Келесі қызмет нарық арқылы өндірушілер мен тұтынушылар байланысын бекітеді. Сондай-ақ нарық арқылы өнімді өндіруге кеткен шығындарды есептеу жүргізіледі. Нарықтың ең маңызды қызметтерінің бірі бұл баға бекіту. Баға сұраныс пен ұсыныстың әсерінен ауытқып отырады. Нарық өндірушілерді әлеуметтік шектейді. Бәсеке процесінде өнімді өндіруге кеткен шығыны нарықтық бағадан аз болса ғана фирма әрі қарай тіршілік етеді. Бүгінгі тақырыпта қаралатын тағы бір ұғым монетаризм ұғымы. Ағылшын тілінен money сөзінен енгізілген, яғни ақша дегенді білдіреді. Экономикалық тұжырымдама бұл макроэкономикалық талдаудың негізгі құралы ретінде айналымдағы негізгі ақшаны қарастырады. Монетаризм 20-шы ғасырдың 50-ші жылдарында пайда болды. Бұл термин ақшаның монетарлық саясаттағы рөлі деген Брунердің еңбегінде алғаш рет пайда болған. Монетаризмнің екі мәні бар. Ақша экономикада басты рөл ойнайды. Бұл бірінші мәні. Екіншісі, орталық банк ақша ұсынысына, яғни айналымдағы ақша санына әсер етеді. Бүгінгі жаңа тақырып бойынша қаралатын мәселелеріміз осы. Енді сіздерге ұсынылатын үй тапсырмасы. Жолдасованың экономика негіздері оқу құралында экономиканы мемлекеттік реттеу деген тақырып берілген. 191-196 беттер аралығында осы тақырыпқа конспекті жасаймыз және тақырып соңында берілген сұрақтарға жауап беру. Келесі тапсырма нарықтың жіктелуін кесте түрінде көрсетеміз. Үшінші тапсырма, монетарлы саясат туралы мәлімет дайындаймыз.
Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.